Баршаңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен Әсем. Бүгін үй жағдайында иммунитетімізді көтеретін, денсаулығымызға пайдалы конфет дайындаймыз. Тәттілеріміздің құрамына кепкен өрік, құрма, кишмиш және шоколад, грек жаңғағы, бадам жаңғағы керек. Осылардың барлығын жақсылап ет тартқыштан өткізіп аламыз. Ет тартқыштың ең ұсақ тісіне салып өткіземіз. Кепкен жемістеріміздің барлығын өткізіп алдық. Енді бір ас қасық бал салып, жақсылап барлығын араластырамыз. Қасықпен ең алдымен араластырып алып, одан кейін қолымызбен бірнеше рет мыжып, жақсылап араластырып бір-біріне біріктіреміз. Одан кейін қолымызды сулап алып, кішкентай бөліктерден шар тәріздес шеңберлер жасаймыз. Конфеттеріміздің барлығын шар етіп жасап алдық. Енді оны 20 минутқа тоңазытқышқа қоямыз. Одан кейін су моншасында шоколадымызды ерітеміз. Су моншасында еріген шоколадтарымызды алып, конфеттерімізді спашкаға іліп алып, шоколадқа батырамыз. Барлығын осылай шоколадқа аунатып алдық. Енді ақ шоколадты үстіне сеуіп, әдемі жолақтар жасаймыз. Немесе әртүрлі жаңғақтарды да себуге болады. Конфеттеріміздің үстін жолақша салып, 20 минутқа тоңазытқышқа қоямыз. Денсаулығымызға пайдалы конфеттеріміз дайын. Балалар да өте сүйіп жейді және дастарханға әдемі сән береді. Сіздермен болған Әсем. Менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше күн жақсы.